Қайырлы кеш, құрметті көрермен, сіздермен бірге теңіз жағалауынан Ақтау Лайф. Арма қымбатты көрермен, біз дәл қазір 4-ші шағын аудан теңіз жағалауындамыз. Әдеттегідей тікелей эфирде Ақтау Лайф бағдарламасы өз жұмысын бастады. Біздің мақсатымыз теңіз жағалауында демалып жүрген қала тұрғындары, келіп жатқан туристерді әңгімеге тарту, оларға сұрақтар қойып, әдемі жауап алу және ойын ойнау. Ал біздің қолымызда бүгін сыйлықтар өте көп. Біздің бүгінгі демеушілеріміз де өте көп. Майкейк, кондитерлік үй ұсынған кекстарымыз бар және көрсетіп кетеге қызықтырып. Бұл бізде Арт Шико деп аталатын құмыра жасайтын орталыққа осындай сертификаттарымыз бар және Нұрмахан Жантөрин атындағы Маңғыстау облыстық музыкалық драма театрының спектакльдеріне біздің шақыруларымыз бар. Гүлзада жаңа өте керемет айттың біздің мақсат туралы. Біздің мақсат тек қана Ақтау тұрғындарының көңіл күйін білу ғана емес. Ақтау туристеріне Ақтаудың кереметін көрсету, содан кейін мейлінше оларды өзіміздің қалада қалдыру. Өйткені дәл қазіргі уақытта біздің Ақтау қаламызға қызығып келіп жатқан туристер саны өте көп. Маңғыстау облысында деп айтайықшы. Бүгін ауа райы қатты жылы емес. Тұманды. Маңғыстауға көктем кеш келіп жатыр. Десе де теңіз жағалауында жүрген жандардың саны өте көп екен. Біз әңгімені бастап кетсек, сәлематсыздар ма? Сәлематсыздар ма? Қайырлы кеш. Қалайсыздар? Сіздерді әңгімеге тартсақ болады ма? Тарта қойыңыздар. Ақтау қаласының тұрғынысыздар ба? Жоқ, Атыраудан келіп отырмыз. Қыдырып келіп отырмыз Ақтауға. Ақтауға нешінші рет келдіңіздер? Біраз келіп тастадым. Почти жылда. Қонаққа келдіңіз бе әлде? Қонаққа келдік, күйеу баламның 50 жылдығына. Тойлап шығып отырмыз. Яғни туған күннен шығып отырсыздар. Туған күннен шығып отырмыз, аха. Енді біз айтамыз ғой, әр жыл сайын қай қала болса да өзі өзгеріп жатады, гүлдене түседі деп. Сіз үшін Ақтау қаласы қалай өзгеріп жатыр? Тұрып сөйлессек, Ақтаудың енді маған теңізі ұнайды, ауасы ұнайды. Теңізге мініп, катерге мініп серуендеген ұнайды. Жалпы ұнайды енді Ақтау қаласы. Қыдыруға ыңғайлы, жақсы. Керемет. Ал енді біз сізбен ойын ойнаса қалай қарайсыз? Біздің өйткені қолымызда сыйлықтар. Қандай ойын? Қиын емес. Сіздер үшін арнайы жеңіл ойын. Себебі қолымызда сыйлықтарымыз бар, өздеріңіз көріп тұрсыздар. Осының барлығын өздеріңізге ұсынғымыз келіп тұр. Енді әуелі жалпы жеңіл сұрақтар қарапайым. Алғашқы сұрағымыз жалпы өзіңіз үшін Атыраудан келіп отырсыз ғой. Ақтауға жиі келіп тұрады екенсіздер. Ақтаудың басты символы не деп ойлайсыздар? Ақтау десе, бірінші ойға есіңізге не түседі? Біздіңше теңіз түседі, сосын Бекет ата әулием бас түседі. Керемет. Жаңа теңізде қалдыңыз. Осы теңізден басқа қай жерлерге бардыңыз? Біз енді Маңғыстауда жер жоқ өзіңіз білесіз. Көбіне осы теңіз жағалауда жүреміз. Әртүрлі нелер бар ғой. База отдыхалар. Соларға барамыз көбіне. Керемет. Енді жалпы содан кейін қалаға мысалға қонақ болып келдіңіз. Мысалға бір келесіде қалаға келіп көрмеген адам келетін болса, ең әуелі қай жерге апарар едіңіз? Біз база отдыхаларға барамыз. Басқа қайда барамыз? Басқа жерлерге басқасы енді нетпей біздер теңізге түсу үшін келеміз. Яғни сіз үшін Ақтаудың теңізі ерекше, Тағы жаңа айтып қалдыңыз, Бекет ата мешітіне баруға болады деп. Тағы қандай тарихи жерлерді білесіз Маңғыстау облысы бойынша? Біраз жер бар ғой енді бұл жерде. Оқпан тауы бар мысалға әлгі. Бүкіл адайлардың наурыз ұйымдастыратыны. Сондай жер бар. Бар ғой енді біраз жер. Ол жерде сіз өзіңіз наурызда болып көрдіңіз ба? Болып көрген жоқпын. Негіз болып көруіңіз керек. Негізі нағыз келмейді, ыңғайыма келмейді. Отпан тауға баратын болсаңыз, нағыз наурызда курстың уақытында келу керек, амал мерекесінде. Жалпы өзіңіз Атырауды кімде қалдыңыз? Атыраудың өзіненсіз бе? Жоқ, Индер ауданынанмын. Индер ауданы. Керемет. Индер ауданына біз сәлем жолдаймыз. Өйткені қазір тікелей эфирдеміз. Енді жалпы мына өзіңіз Индерденсіз, Ақтауда жалпы қалу ойыңызда бар ма? Жоқ. Өзімнің жерімде боламын. Бірақ демалуға көп келем дейсіз ғой. Енді біз сізді қинамайық, бірақ былай айтайықшы. Қалада неше күн боласыз әлі апа? Ертең жол жүреміз кері Атырауға. Ертең? Қанша күн болдыңыз? Кеше келдік, арғын жұмыс қой енді, кетуіміз керек қой. Демалыс уақытын пайдаланып қалу керек дейсіз. Туған күнді тойладық, енді ауылға қайда берсек болады дейсіз. Онда ертең жол жүреді екенсіз. Бізде негізі сыйлықтар өте көп. Театрға сыйлығымыз бар. Және тағы бір құмыра жасауға біздің сертификатымыз бар еді. Десе де енді сіздің жолыңыз кету болып тұр екен. Сондықтан Майкейк кондитерлік үйі ұсынған
осындай капкейктер сізге ұсынамыз. Рахмет көп. арнайы Ақтау Лайфтың Ага. Иә, Рахмет. логотипімен Рахмет. әдемілеп жаныңызда жүрген апалармен бірге шай ішіңіз. Әмин, рахмет. Рахмет. Аман жүріңіздер. Иә, келіп тұрыңыз. жетіп алыңыз апа. Келіп тұрыңыз Ақтауға. Иә, қымбатты көрермен, бұл жердегі жүрген адамдардың саны өте көп. Енді шыны керек, кейбір жандар телеарна, камера, микрофонды ұсынған кезде қобалжып қалып жатады, иә? Енді менің жалпы бір байқағаным, бізге Атыраудан көп қонақ келеді екен. Иә, енді жақын жерде тұр, бірақ жақын жер дейміз ау, десе де біздің қаланың қызықтары өте көп деп жатыр, енді теңіз дейді. Сондықтан біздің Ақтау қаласына келетін жандардың саны өте көп. Мында жас қыздар тұр, Самал. Шетелдесіп көрейік. Сәлематсыздар ма? Саламатсыздар ма? Қайырлы кеш, қалайсыздар? Жақсы. Мына жерге тұрсақ кішкене, осы жерге. Иә, ортаға келе қойыңыздар, сіздерді әңгімеге тартқымыз келіп тұр. Біз Ақтау Лайф бағдарламасы Маңғыстау телеарнасынан келіп қалдық. Аты жөндеріңіз қалай? Менің атым Гүлайым. Гүлназым, Жансая. Ақтау қаласының тұрғындарысыз ба? Ақтау қаласының тұрғындарымыз. Мына екі қайын сіңілім, мен жеңешесімін. Қандай керемет. Енді біз бұл бағдарламада біздің қаламыздың тұрғындары және қонақтары, осы жерде серуендеп жүрген жандардың барлығымен әңгіме өрбіткіміз келеді, олардың көңіл күйлерін білгіміз келеді. Сондықтан сіздерді де әңгімеге тартып тұрмыз. Жалпы көңіл күйлеріңіз қалай? Бүгін енді ауа райы салқындау. Бізге ұнап тұр. Күшті погода, күшті. Иә, әдемі. Теңіз жағасында. Керемет, иә. Бүгін Қарағандыдан қайын сіңілім келіп еді ғой. Оқудан келді да. Қарағандыдан келді. Енді онда сізді сөзге тартайық. Есіміңіз кім? Есімім Жансая. Жансая, енді жаңа айтып қалды ғой. Қарағандыда оқисыз, иә, ол жақта? Иә, оқу. Шамасы Букетов емес па? Жоқ, Қарағанды медицина университеті. О, қандай болашақ дәрігер біздің жанымызда тұр. Енді біз әр қашан біздің өз өлкемізбен мақтанамыз ғой. Десе де енді Қарағандының ауа райымен біз Ақтауды салыстырайықшы, дәл қазіргі сәтте ол жақтың ауа райы қалай? Қазіргі ауа райы жақсы, жылы. Енді аязы бар. Ақтауға қарағанда аяз бар. Иә, суық кішкене. Бірақ енді бәрібір де Ақтау тартады. Өзінің несі, теңізі, таза ауасы, бір жағынан таулары бар. Салт дәстүрі де ерекше басқа нелерге қарағанда, облыстарға қарағанда. Керемет. Енді мен қолымда сыйлықтар өте көп. Соның бірі қазір айтып қойсам біліп қоясыздар, одан да сұрақ қылып қояйын, иә. Жалпы біздің облысымызда, қаламызда, иә, қанша театр бар? Театр. 4 па сондай шығар. Атап берсеңіз. Атап беріңізші, қандай театрлар? Жантуринді білем, филармонияны білем да. Ол театрға жатпайды, иә. ДК абайды білем. Өнер ошақтары. Сосын тағы бір театр бар бізде. Не жақта бар шығар? 34 па 38 жақта. Ол Достық үйі. Достық үйі, иә. Тағы бір театр бар бізде. Білесіз бе? Қандай театр болуы мүмкін? Енді өзіңіз айта кеттіңіз, драма театры бар. Драма театр бар, ДК абай бар, иә, білем. Так, микрорайонын айтыңызшы, мен таппаймын. Қай шағын ауданы? Мен өзім жатыстыр, 7-ші шағын аудан болу керек. 7-ші шағын ауданда қандай театр бар бізде? Филармонияның басқа білмеймін. Ол 5-ші шағын ауданда. 7-ші шағын аудан. Так, театр. Балаларға арналған. Балаларға арналған театр. Бөбек па? Бал бөбек па? Соның артындағы театр. Атын білмей тұрмын. Жалпы сол мына 7-ші шағын ауданда ана кафенің артында бар. Қуыршақ театры. Иә, атын білмей тұрмын ғой. Иә, енді драма театры бар екенін біледі екенсіздер. Жалпы спектакльдерге барып тұрасыздар ма? Барамыз. Енді бізді қазір көріп отырған көрермендерге айта кетейік, қандай спектакль біздің облыстағы қай спектакльдерді мақтар едіңіз? Спектакль, так. Сыған серенадасына барып көрдім мен. Содан кейін, так, жау жүрек мың баланыкіне бардым. Болды ғой бір Ақтауда. Болған сияқты, иә. 2 жыл бұрын бардым. Жақында барған жоқпын, осы 1 жыл болды бармағалы. 1 жыл болды, иә? 1 жыл болды, иә. Мен декреттемін, босанып, үйде отырмын ғой. Сол бара алмадым. Жалпы жақсы көремін сондайларға барғанды. Сосын живой концертке барғанды. Иә. Кезіккен секілдіміз. Онда мен қазір маған көмектесіп жіберсе, сен әңгімелесе тұр, Самал, қазір мен. Сол күнде барсақ бара береміз ғой. Декретте отырғанымыз болмаса. Иә, енді декретте отыру деген меніңше театрдан қалу деген емес.
иә енді баламен де баруға болады. Жалпы қазір біздің беретін сыйлығымыз сол жалпы сіздің мына көптен бері арасын ұзатып алыпсыз, шын айтайық, театрға барудың. Сол сізге бір қайтадан бір театрға қарай бір бағыт сілтегіміз келіп тұр сізге. өте жақсы. Иә, біз Нұрмұхан Жантөрин атындағы музыкалық драма театры ұсынған осындай шақыру билет ұсынғымыз келіп тұр. 8 мамыр күні өтетін Ана жер ана спектакліне сізге шақыру билет. Да? Бәрімізге ма, тек маған ба деп? Бұл жолы тек сізге. Өйткені сұрақтың бәріне сіз жауап бердіңіз. Енді бізді көріп отырған көрерменге Ақтау қаламыздың ең керемет деген бару керек, міндетті түрде бару керек деген 5 жерін атасаңыздар. Сіздер айтсаңыздар. Және міндетті түрде Каспий теңіз жағалауы. Ең біріншісі. Одан кейін Бірді айта беріңіздер. Көмектесуге болады. меніңше Бекет ата. 2, сосын 2. Облыста қай жерге баруға болады тағы? Общий облыс Айрақты. Қандай керемет, ертең Айрақтыға жол жүрейін деп тұр. Бозжыра. Иә. 3 болды. Қараман атаға барады, емдік пайдалы жер да, Қараман атаға. Оның жанында тағы бір әдемі табиғи жер бар. Қандай жер бар? Қамшалы сияқты, тамшалы емес. Жоқ, Қараман атаның жанында Қандай бір бар? сай бар. Әдемі. Сай. Тағы 5 болды ма? Онда мен тағы бір спектакльге билет ұсынайыншы, иә. Бірақ бұл жерде басқа спектакльге, бұл спектакльдің атын айта кетсек, той трагия комедиясына бұл 10 мамыр күні өтеді. Сондықтан енді жаңа бастапқы әңгімемізді де сұрағымызды да сол облыстағы театрлар деп алдық қой. Жалпы біздің театрдың ашылғанына да 20 жылдан астам уақыт болды. Жантөрин театрына біздің облыс, мынау сізге сыйлық, біздің облыс мақтанатын өте мықты актерлық құрам да бар. Сондықтан театрға жиі барып тұрыңыздар деген ниетпен сіздерге. Жас актерлар танимыз, Ерболат деген қайнымыз бар. О, қандай керемет. Онда спектакльге барып тұрыңыздар. Күшті болып демалыңыздар. Демалыстарыңыз күшті өтсін. Иә. Сау болыңыздар. Ау, сұрақ қояйын ба? Сенің атың кім? Жания. Жания. Кіммен жүрсің мұнда? Ағаммен, сосын мамам бар, анаяқта отыр, апам. Демалып отыр, иә? Иә. Онда әңгімеге тартайықшы, өздері қайсы бері қарай келе қойыңдар. Ойындар екеуінде. Сенің есімің кім? Ердәулет. Ердәулет. Нешедесің? 11-де. 11-де. Сен? 9-да. 9-да. Туған ағаң ба? Туған қарындасың ба? Иә. Қандай керемет, иә? Бізді де сұрақ қойыңызшы деп келіп тұр. Қандай сұрақ қойсақ екен, иә, Самал? Қызықты, логикалық. Менің қолымда сыйлықтарым бар, жаңа айтып өтейін, менің қолымда күшті сыйлықтар бар екеуіңе беретін. Бірақ бір кішігірім екеуіңмен бір ойын ойнатып берсем деймін. Қалай қарайсыңдар? Жарайды. Енді менің ойымша мынандай ғой, енді екеуі туған, бауыр, сондықтан бір-біріне деген ыммен түсіндірулері дұрыс болады сияқты. Қалай қарайсыңдар? Ойнаймыз ба? Иә, бір-біріне тәттімен бір шәйшіктерің келіп тұр ма? тәттіні қай бала жақсы көрмейді, тіпті біз де жақсы көреміз, иә? Қандай сұрақ қоясың, Енді Самал? қара, бергенің екеуіңіз екіге бөлейін. Екеуіңіз екіге бөлейін. Сен бері қара, менің жаныма тұра ғой. Менде қазір ойынның аты қимылмен көрсет деп аталады. Құлақ айтасың ғой, иә? Менің қазір қолымда сөздер бар, соны қимылмен көрсетулерің керек, ал екіншісін оның не екенін табу керек. Жақсы ма? Ойнаймыз ба, түсіндің ба? Иә. Оқи аласың ба сен? Бірінші Дауыстап қойма, сөз. дыбыстап қойма. Түсінің ғой? Енді осыны қарындасыңа қимылмен көрсетші. Қимылмен көрсет жай ғана. Иә, қимылмен. Неде, балық. Балық. Дұрыс. Екіншісі, Айтып қоймаңдар атын. Не құс? жоқ, Неде, айтып қойма. Айтпаймыз. Көрсетші қалай жүреді ол, көрсетші жүріспен. қарлығаш. Қарлығаш дейді, жоқ. Содан кейін, Құс? жоқ, тағы біреуін қалдырып кеттің сен. Жалпы негізі Ой, айтпаймыз. айтпаймыз. Енді қарындасың көмектескісі келіп тұр ғой. Неде, Не ұшады? Ұшады. Қандай транспорт ұшады? Түнде аспанға қарағанда бірдеңе жарық Иә, дұрыс тапты ма? Дұрыс. Ұшақ екінші сөз тапты. Тез қойып Міне алайық. үшінші сөз. Қиын болып жатқан жоқ Түсіндің қой, бе? Түсіндір ал. балмұздақ. Дұрыс. Балмұздақ Менің жақсы сөздерім көресің бе? оңай сияқты сәл. Бірақ балмұздақты қай кезде жеуге болмайды?
қыста жеуге болмайды. Қара Гүлзада, мен соңғы бір сөзді көрсетейін, содан кейін бұл балаларға тәттісін беріп жіберейін. Жарайды. Мынау сөз. Мынау қиындау секілді де, бірақ түсіндіріп көрші осы сөзді. Не көргің келіп тұр? Көрсетіп көрші, бірақ енді бір. Тағы көрсетші. Көмектессеңші. Не, мынандай. Қолыңды қой. Мынандайлар бар. Сен қолыңды дөңгелетіп қой былай. Қолыңды дөңгелетіп қой. Мынандайлар бар міне. Ол не? Шама. Жоқ, ұшпайды. Ол не? Аспанға бір қарайын десем, аспанға да қарау болмайды. Міне, қолыңды бүйт. Жанында дөңгелет. Мынанда дөңгелет былай. Аха, енді осылай. Не затқа ұқсайды? Е. Андай сурет салған кезде сен ең бірінші неден бастайсың? Иә, мен тапқан сияқтымын. Сурет салған кезде біз бірінші табиғат салған кезде нені саламыз? А бұл Жоқ. Ағаң екеуіме қара. Не затқа ұқсайды? Міне мынандай шуақтары бар. Шуақтары бар. тау. Шуақтары бар. Сен табиғат салғанда ағашты саласың, Болтты содан кейін салды. болтты саласың, содан кейін тағы не саласың қасына? Күн, міне дұрыс. Қандай керемет, жарайсың. Біз сендерді көп қинамайық, иә, бірақ қинап қойған сияқтымыз. Ұнады ма Соңғысында сендерге ғана- біздің сұрақтарымыз? Иә. Ұнады. Қатты. Қазір білесіңдер ме, сендер тікелей эфирде көріп жатыр. Жаңа көрдік. Көрдіңдер ме? Сурет көрдік Онда бағана. көріп тұрсаңдар, Ақтау қаласының тұрғындарына сәлем Сәлем жолдаңдар. жолдайық достарымызға. Сәлем. Енді біз сыйлығымызды ұсынсақ, біздің жанымызға келіп, бізге де сұрақ қойыңыздаршы деп өздері айтқаннан кейін, Осы біздің кішкентай көрермендеріміз екен. иә, тіпті бізді эфир уақытында бізді, ой, маған қиын болып жатыр. Бізді көріп отыр екен. Қараңдаршы қандай күшті. Ұнайды ғой, иә. Жақсы көресіңдер ғой. Иә. Олай болса, мынау сендерге сыйлық ала қойыңдар, құлатып алма. Үйлеріңе барып, ата-аналарыңмен бірге шай ішесіңдер, жақсы ма? Бізді көріп отырған көрерменге не дейміз? Сәлем. Сәлем. Рахмет. Жарайды, рахмет көп. Иә, сау болыңыздар. Иә, күн райы салқын болып тұр, бірақ тағы да айтамыз. Адам саны өте көп. Әр сенбі сайын келген кезде, я самал сезон айтайын деп жатқан сияқтысың. Біздің міндетті түрде эфиріміз мектеп бітіруші түлектерсіз өтпейді. иә. Ендеше біздің дәл қасымызда сондай мектеп бітіруші түлектер тұр. Қайырлы кеш, жігіттер, қалайсыңдар? Иә, мен мына жаққа осып алайын. Мектеп бітіреміз? Иә. 9 сынып сияқты ғой. Қай мектеп? Жаңаөзен қаласында 15-ші мектеп 9-шы Г сынып оқушылары. Жаңаөзеннен қалаға келіп тұр ма? Бейнетке ма? Иә. Қандай күшті, иә? Әр сенбі сайын біз теңіз жағалауына келген кезде, қымбатты көрермен, мектеп бітіруші түлектерді көптеп кездестіреміз, және мені бір қуантатын жағдай, мектеп бітіруші түлектер фотосессия жасауға, жаңа виньеткаға түсуге, жай ғана өздері қалаған киіммен емес, осылай әдемі болып киініп түсіп жүреді. Стильдерінің өзі ерекше ғой. Стиль ма? Мен мектеп бітіргенде бұлай киген жоқпын мысалы. Иә, ол енді жастардың қазіргі ойлауы, не дедің? Мода. Мен сіздермен таныспаппын, есімдерің кім? Абдулла Нұржан. Базарбайшымыз. Сенің атың? Жаңа берген Бекқожа. 9 бітіріп мектептен шығамыз ба әлде қалай? Иә. Неге өтіп дедіңдер сон бірден? Неге болғанда ертең 2027-ден бастап обт қиындайды дейді. Болмаса қалам ба деп отыр едім негізі. Актуалды проблемалардың бірі. Жарқын болашақтың кетеміз деп отыр. Кім боламыз? Менеджмент. Менеджмент. Сен? Автоэлектрик. Электрик, ерекше. Қандай Аха. күшті. Стоматолог. Нағыз керек мамандықтар нөмірін таңда. алып қалу керек сияқты негізі. 4 жылдан кейін бір хабарласады. Иә, мықты мамандықтарды таңдаған екен. Жігіттер, енді қазір Самал ағаларың сендермен ойын ойнайды. Және бізде күшті сыйлық бар, бірақ енді қалай қылсақ екен, Самал, бізде сыйлық көп, бірақ Енді біздің жалпы әдетіміз былай, біз сыйлықты береміз, бірақ оңайлықпен бермейміз. иә. Енді сендер мектеп бітіріп жатсыңдар, енді сабақ оқыған шығарсыңдар, енді сәл болсын. Иә. Оқыдыңдар ғой. Иә. Аттестаттарың қандай? Көк, қызыл? Көк. 2-4. 2-4 пен көк. Ой, қандай керемет, Аха. иә, ол деген сөз. 5 деген. Қызыл деген. Қызыл? Онда мен сұрақтарымды бастайын жайлап.
біздің қазіргі ойнайтын ойынымыз шын өтірік деп аталады. Мен сендерге бір факт айтам, сендер оны шын дейсіңдер, шын болса, өтірік болса өтірік дейсіңдер. Жақсы ма? Аха. Былай айтайықшы Самал, бірден. Бір емес 3 жігіт тұр. Мен сыйлыққа қарап тұрмын да, қазір кімге қандай сыйлық берсем екен деп. Сондықтан, осы 3 жігіттің ішінде кім дұрыс көп сұраққа дұрыс жауап берсе, мен сол жігітке берем. Ренжімейсіңдер ғой, Сөйтейік. Аха. Міне, молодец. Сен стоматологсың ғой да? Болды. Аха. Так, Қазақстанда шүл бар. Бірінші сұрақ. Бар. кім бірінші жауап береді, мен сол адамға қарап тұрамын. Абдулла ғой есімі. Абдулла бірінші сұраққа дұрыс жауап берді. Екінші сұрақ. Адам су ішпей 3 күн өмір сүре алады. Жоқ. Жалған. Жалған? Жоқ. Сен не жауабың? Иә. Стоматологымыз дұрыс жауап берді. Бір. Үшінші сұрақ. Күн жерден кіші. Жоқ. Үлкен. Күн үлкен. Өтірік? Кім бірінші жауап берді? Өтірік. Мына жігіт. Ортадағы жауап берді. Бәрінде де бір пайдан. Бәрінде бір-бірден. Адамның жүрегі ортада орналасқан. Жоқ. Жалған. Абдулла. 2. Сосын дельфин балық. Жоқ. Иә. Дельфин балық па? Жоқ. Иә деді, жоқ деді. Жоқ. Не деші? Жоқ. Дұрыс жауабы дельфин балық емес. Сонда кім дұрыс жауап берді Самал? Кім жоқ деді? Екеуінде қазір 2 болды ма? Жоқ, бір-бірден. Кімде? Абдуллада 2. Енді мынау 3-ші сұрақ. Дұрыс естімей алдым. Жақсы, қатты айтамын қазір онда. Соңғы 2 сұрағым бар, мұқият тыңдаң. Банан ағашта өседі. Жоқ. Дұрыс. Өсет. Иә, өсет. Өсе ме, өспей ме? Иә, өсет. Сен не алдың? Өспейді. Жоқ деді ғой бірден. Өспейді, екеуің өседі дедіңдер. Иә. Өседі екен. Абдуллада 3 балл. Соңғы сұрағым, Көбейтіп жатырмын ғой. Сағатан кезде ең көп қазір ол жинап жатыр. соңғы сұрағым, тауықта тіс бар. Жоқ. Жоқ, Бар. Көрдің бе? Бірінші жауап берген бірақ. Жоқ. Жалған. Бірінші жауап берген кім еді? Бекқожа бірінші жауап берді, сондықтан Абдулланікі есептелмейді. Десе де үшеуінің ішінде ең көп ұпай жинаған. Абдулла болу керек, солай ма? Иә. Бірақ жігіттер ұпай жинады, бірақ ең көп жинаған. Сыйлық ортақ. Қандай достық. Бірақ Бірақ менің енді олай бөліп тұрған себебім, жігіттер, менің қолымда бір адам ғана, мүмкін қасындағы 2 жігіт өздері бірігіп сатып алар, Арт Шико деген орталық бар. Бұл жерде құмыра жасауға болады. Білесіңдер ғой, саз балшықтан құмыра жасауға болады, вазалар жасауға болады. Сол жерге бір адамға бұл сертификат. Қазір енді Абдуллаға ұсынам, бірақ өздеріңіз айтқандай сыйлық ортақ. Кімді ортадан сол орталыққа жібересіңдер? Кімнің қызы бар, соған біреуін сатып, біреуін бете қоясыңдар ғой енді. Бұл аламыз. Республикаға шығып келіп отырады. Қандай? Еңбектен. Ағаш жасау, құрма жасау. Не істейміз? Абдулла, не істейміз? Сен қызың бар ма? Жоқ, былай істейік. Біздің жігіттер өте керемет достық қандай болатынын көрсетіп тұр. Мен айтқандай Абдуллаға ұсынайын сыйлығымды, бірақ әрі қарай қалай шешесіңдер, ол өздеріңнен. Тағы да құттықтаймыз, есіміңді айтып өтсең. Шыңғыс, тағы да құттықтаймыз. Республикалық жарыстан келіп, біздің облыстың намысын қорғаған екенсің. Құттықтаймыз. Жаңаөзенге сәлем, және бізді көріп отырған көрерменге айтар тілектеріңіз болса. Кім бастайды? Аман болыңыздар, сау болыңыздар. Ауырмаңыздар, сырқамаңыздар. Өмірлеріңіз гүл болып жүре берсін. Әумин кереметтелерін көріп жүре беріңіздер. Әумин жігіттер. Өзің барда Маңғыстауды көріп қалдың. Міне. Кім айтқан оны? Әбіш Кекілбаев. Менің әр шығарылым сайын айтатын сөздерім ол балаларда жаттап. Жарайсыңдар жігіттер. Сәттілік тілейміз. Сіздерге сәттілік тілейміз. Бұйыртса қолдарыңызға аттестаттарыңызды аман есен алып алыңыздар. Алдағы болашақтарыңыз жарқын болсын дейміз. Жақсы, біз онда біз жалғастыра берейік. Рахмет жігіттер, жолдарыңыз болсын. Рахмет. Кәдімгідей достықтары да сондай күшті жігіттер екен, 9-шы сыныпты бітіріп жатса да. Тәнті болдым. Таңдаған мамандықтарының өзі ерекше, өте ерекше. Біз қазір былай қарай жағаға қарай түсеміз бе, Самал? Түсеміз бе? Апаны сөзге тартсақ, сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба, қайырлы кеш, қалайсыз?
жақсы, рахмет. Ақтау қаласының тұрғынысыз ғой? Ақтау қалада тұрамыз, иә, қаласында тұрамыз. Қай жерден тұрамыз? 30-ші микрорайонда тұрамыз. Қалада тұрасыз, иә? Көңіл күй қалай? Жақсы бәрі. Қызыңызбен Қазір серуендеп көріп тұрсыз, ауа жүргенсіз. райы салқын дегенмен біздің көңіл күй полный 5. Конечно. 55 можно. О, қандай керемет. Яғни сіз көңіл күйіңіз ауа райына қарап байланысты емес, иә? Иә. Енді біздің бұл бағдарламамыз Ақтау Лайф деп аталады. Ақтау қаласында әр сенбі сайын осылай теңіз жағасында қалада қыдырып жүрген жандармен әңгіме өрбітетін боламыз. Және өзіңізге де келіп қалды, қызыңызбен демалып жүр екенсіз. Енді біз сыйлықтарымыз бар. Сол сыйлықты бермес үшін сізді бір сәл ойнап алсақ сізбен. Бермес үшін емес, береміз сыйлықты. Бірақ сәл бір сұрақ қойып берсек. Кішкене Енді сіздерге бір жеңілдеу сұрақ қойып, біздің мақсатымыз жаңа өлде әріптесім айтқан болатын, Ақтау қаласының туризмін дамыту, теңіз жағамызды көрсету, адамдарды көбірек шақыру ғой енді. Мына алғашқы сұрағымыз, мына сіз үшін жалпы Ақтаудың символы не? Ақтаудың символы. Ақтау деп айтқан кезде сізге есіңізге ең әуелі не түседі? Конечно, теңіз. Теңіз. Жүзіп білесіз бе? Өкінішке орай жүзе алмаймын. Мен де жүзе алмаймын. Мен де жүзе алмаймын. Үш жүзе алмайтын болып тұр. Теңіз жақсы көреміз. Теңізді жақсы көреміз. Ауасымен демалғанды жақсы көреміз. Ауасы өте керемет. Адамға әсер етеді. Осылай. Серуендеп тұрамыз. Енді жалпы Маңғыстау облысы бойынша айтайықшы, Маңғыстау облысында кез келген турист көруі керек 5 жер. 5 жер? Міндетті түрде Маңғыстауға келгеннен кейін көру керек деген. Осы Ақтаудың теңіз жағасына бірінші, екіншімен Бекет атаға бару керек деп ойлаймын. Үшіншіден жаңағы Бозжыра, сосын жаңағы Айрақты деген жеріміз бар. Сосын жаңағы тағы Қайда бару керек? тағы да жалпы Маңғыстау облысында көп кофе. Осы 4 жердің өзі жетеді деңізші. Осы жерге барса да соның өзі көп әсер алады деп ойлаймын, турист ретінде қыдырып бірінші рет келген адам. Енді бізді көріп отырған, бізді тек қана Маңғыстау телеарнасын, тек қана Ақтау қаласының тұрғындары емес, басқа қаладан да бізді көре алады, басқа республикалардан да. Сондықтан біз Ақтауды біз қалай жарнама жасай аламыз? Ақтауды ма? Ақтауды Қалай жарнамаласақ болады? жастар қаласы, курорт қаласы десек те болады, демалыс орны. Керемет, жақын аймақтан келеді ғой біздерге. Атыраудан, допустим, Ақтөбеден, Оралдан келіп тұрады. Жаздың күні демалыс күндерге. Не деймін тағы? Туристік қала. Туристеріміз де өте көп. Расымен де біздің қала қазір күннен күнге көркейіп келеді, бізді қуантатын. Міне дәл қазір теңіз жағалауында әдемі катерлермен күн райының осындай тұманды болуына қарамастан біздің қала тұрғындары, қонақтары әдемі серуен жасап жүр. Рас айттыңыз, туристер көп қала деп. Енді біз бір сөзбен қалай айта аламыз? Біздің Ақтауға келгісі келетін жандар үшін, өйткені біз енді еліміз үшін туристік аймақтар өте көп қой. Бірақ біз Ақтау қаласы екі сөйлеммен айтсаңыз, сосын біз сізге сыйлық береміз. Ақтау қаласы ең керемет теңізі бар қала. Ең қуанатын, бір ең мақтанатын жер бұл теңіз дейсің. Теңіз ғой, біріншімен. Сосын басқа да көп жаңағы не дейді? Старинный дейді ғой, древний, сондай. Ескі, киелі, тарихи сондай орындарымыз да көп. Соның өзін көрсе, біраз тамашаласа, енді біз әсер алады деп ойлаймын. Әрине. Менде екі түрлі сыйлық бар. Сіз жалпы театрға барғанды жақсы көресіз бе? Әлде тәттіні жақсы көресіз бе? Екеуін де жақсы көреміз жалпы. Онда сіз қазір қызыңызбен бірге тұр екенсіз. Майки кондитерлік үйі ұсынған осындай кереметтей
біздің бағдарламамыздың логотипімен осындай біздің кексіміз бар. Сондықтан сіздерге ұсынамыз. Біздің демеушіміз ұсынған сыйлықты әдемілеп үйге барып шай ішіңіздер. Майкейктің капкейкіне рахмет. Үйге барып дәмін көріп, отзыв жазамыз. О, қандай керемет. Иә, сосын Маңғыстау телеарнасы Инстаграм парақшасына да қосылып қойыңыз. Өйткені сіз қазір тікелей эфирдесіз. Сізді көріп отырған жандар сізге мүмкін хабарласып қалар, иә, бірге шай ішейік деп. Иә, рахмет. Олай болса рахмет сізге. Біз Сәттілік, ары қарай сау жалғастырамыз. болыңыздар. Енді Самал, біз бұл жерде жүрміз, көрдік. Енді теңіздің жағасына барғым келіп тұр мен. Бізде мына жер енді кішкене бізге сәл қиындау болуы мүмкін түсуге. Десе де біздің бірінші операторларымыз түсіп алсын, асықпай. Себебі біз неге жағалауға қарай келе жатырмыз? Жағалауда жандар өте көп. Мен сені ұстайын. Иә. Аха. Біз ауылдарды да Маңғыстау. аралап жүрміз. Қаланың да қызық жерлерін көрудеміз. Сондықтан біз бұндай тау тастан қорықпаймыз. Маңғыстаудың бір ерекшелігі емес пе? Иә, әрине. Тіпті жаңа мен таңғалып тұрмын. Біз жаңа апамен сөйлесіп тұрған кезде Теңіз катерде жағаға түстік. Теңіздің таза ауасы. Теңіздің таза ауасы кәдімгідей бұрынғыға келші шынымен айтайықшы. Иә, оның үстіне күн салқын болса да көп жандар теңіздің үстіне катермен шығып жатыр. Мен соған таңғалып тұрмын. Қалай тоңбайды деп. Иә, біз қазір әңгімеге тартсақ, сәлематсыздар ма? Қайырлы кеш, қалайсыздар? Жақсы. Көңіл-күйлерің қалай? Жақсы, күшті, керемет. О, қандай күшті. Тоңып тұрған жоқсыңдар ма? Кішкене тоңып тұрмыз, бірақ Ақтау маған қатты ұнайды. Мен өзім Шымкентте келдім, бірақ Ақтауға уж бауыр басып қалдым. Шымкенттен келдіңдер ме? Қонаққа келдіңдер ме? Иә, осы жерде папам жұмыс уақытымен келдік. Қанша уақыт болды Ақтауда тұрып жатқан? Бір жылдай болды. 2 жыл енді болады. О, қандай күшті, иә, Шымкент қаласынан келген қыздар екен. Өзім Шымкентке қайтқым келмеді, Ақтауда бауыр басып қалдым. Ақтауға келсең қайтқысы келмейді жалпы. Каспий келген ұнайды. Өте керемет, Ақтаудың күшті жерлері өте күшті. Маған ұнайды. Жасың нешеде сен? Менің жасым 11-де. 11-де? Иә. Қандай күшті, ал сен неше жасың? 14-те. 14-те. Иә, мен қыздардың жанына келіп тоңып тұрғанды ұмытып кеттім негізі. Енді Ақтауға келгендеріңе 2 жыл болды. Ақтаудың қай жерлері күшті сендерге? Осы теңізі күшті, теңіздің дауысы, ода тыныштық, кісі тыныш болып тұрады. Тыныштық, бүкіл ана жыны шығады да осы жерден. Бүкіл жының шығама осы жерге келсең, Иә, осы тыныштық. кімге жынданып жүрсің? Ой, білмеймін, қазірде жынданып жүремін. Кімге? Бір ренжітті ма сені? Жоқ. Өзім анада жыным келеді мамаға типа да. Жұмыс. Жоқ, ұрыспайды, жұмыс істе ана жинайды. Ама жинағым келмейді. Онда мен сені түсінемін, менің де жыным келеді кейде үй жинауға. Иә. Күлкімді жинай алмай тұрып. Осы басқа қай жерлерді жақсы көресіңдер Ақтауда? Таңғалдыруда. Ақтауда. Катокқа тұрамыз. Иә, Катокқа жиі барып тұрамыз. Ол жер күшті. Еще саябаркке барып тұрамыз. Иә. Қазір бері қарай тұрайықшы, ада қорқып тұрдым, толқын бері қарай аяқ. Мысалға бірінші келгенде жалпы сендерге Ақтау қаласының адамдары қандай болды жалпы сендерге? Дөрекі болып көрінді, мен потом басында. Шиш деген сөздер. Иә, шиш. Қой шиш те айтады, сосын мен басында үйреніп кеттім, сосын үйреніп кеттім. Өзіміз сөйтіп шиш, қой шиш деп жүремін қазір. Сен негізі өскен кезде кім болғың келеді? Мен өскенде актриса болғым келеді. Көрініп тұр. Мен сол үшін әдейі сұраған болатын, кім болғың келеді деп. Иә, Біз өзіміз ютуберміз. Ютуберсіңдер ма? Каналдарың бар ма? Иә, Бану мен Ұлжан деген бар. Не Одан түсіресіңдер? 49 мың подписчигіміз бар. Біздің жанымызда қазір ютубер қыздар. Иә, мини-фильм, типа злой доктор келді деп түсіреміз. Ютуб өздерінің проектлерің бар, да, сонда білім бойынша. Оны ашуда ең бірінші кішкене жүрекші былай қарай, иә? Оны ашамыз деп айтқан кезде ата-аналарың қалай қабылдады? Жоқ деп Өзіміз ашқан болатынбыз, мен қызығып аштым. Сосын алдыңғы жылы күзде жүргізіп бастадық. Күзден бастадыңдар, иә? Иә. Қазір енді мысалы мен ондай каналдар жүргізіп көрген жоқпын. Біз жай ғана өзіміздің жұмысымызды істейміз телеарнаға. Ал ютубта жұмыс істеу, жаңағы контенттер түсіру, көріп отырған жаңағы подписчик дедіңдер ме? Иә. Солардың саны көп болу үшін, оларды қызықтыру үшін неге мән беру керек?
актриса керемет болу керек либо эмоция өте керемет болу керек та шоу адамды тартады шынымен эмоция керек оған иә шынымен эмоция беріліп керек ойнау керек иә беріліп ойнау керек енді мен былай айтайыншы қыздар, енді бұл заңды Бүгін сұрақ ютуб шығар. ашамыз ба самал? Заңды сұрақ шығар енді. Анандай басқа қаладан келгісі келетіндерге Ақтауда қалай мақтап беріп, қалай жарнамалайтын едіңдер? Күшті қылып мақтап иә беретін күшті ақтаудың керемет жері өте көп келулеріңізді сұраймын әсіресе осы теннис күшті деп айтатын едім мен жанына тыныштық Иә. сыйлайды деп түсіндіретін едік иә тыныштық Иә. сыйлау. Міне, теңізді мен таңғалып тұрмын. Теңіз жағасына келіп жүрген қала тұрғындары, басқаларды әңгімеге тартқан кезде теңізге қарап тұру тыныштық деп айтып жатады, иә, барлығы да. Бірақ екеулеріңізге қарап жанға тыныштық сыйлайды деген сөздерді айтқан кезде мен таңғалып тұрмын. Жарайсыздар. Мен сендерден сұрайыншы енді. Қазір мына жерде әкелерің жұмысымен жүрсіңдер да, иә ертең кетеміз десем мысалға. мен қалам Қаласың ба? иә уже достарымды да қимаймын Қазір телефон қалталарыңда ма? иә менде бар мен үйімде ютубты ашып жіберсеңіздер, қазір біз көрсетейік, бізде сендердің тікелей эфирде екендеріңді Маңғыстау телеарнасына, Маңғыстау телеарнасы деп аша ғой. мен бірінші досымда эфирге түсіп тұрмын Қандай Бірақ саған қарап мен телеарнанікі олай мына жаққа айтпаймын. жаза ғой. Маңғыстау жаз. сосын болма Иә, Маңғыстау ТВ міне прямой эфир деп тұр. Міне. Қазір өздеріңді көресіңдер. Сіздер ме? иә біз тұрмыз Көрдіңдер ғой, тікелей эфирдесіңдер. көрдік ютубқа шығып жатсыңдар. Біздің телеарнамыз жалпы облыс тұрғындарынан бөлек адамдар көреді. Енді күшті қылып өздеріңдің сәлемдерін жолдасаңдар, әке-шешелеріңе, жалпы Қазақстанға сәлем Иә, жолдаңдар. Шымкентке мүмкін сәлем жолдайсыңдар. так қалай айтсам болады Енді жаңа сен айтып қалдың ғой, мен басқа қалаға қайтқым келмейді, уже Ақтауда қалғым келеді деп та, сонда Шымкент қаласының тұрғындарына айтшы, неге мысалға? түсінбедім мен Мысалы, енді сен қалғың келеді, дұрыс па мында? иә, қалғым Шымкентке келеді. қайтайық десе қайтқың келмейді, солай ма? иә Енді не үшін қайтқың келмейді, соны күштілеп айтшы мысалы. болды ақтаудың маған теңізі қатты ұнайды осылай қыдырып каспикта жүргім келеді әр күн сайын қыдырып теңіздің жағасында шомылып жүргім келеді менің иә жазды қатты күтіп жүрміз күн сайын біз осы биыл жазда біз күн сайын теңізге барып шомылып жүрдік қой өте күшті болды бізге қатты ұнады Қандай керемет қыздарсыңдар, мен көңіл-күйімді күшті көтеріп тұрсыңдар. Енді мен де Шынымды айтсам, кеткім келмей тұр. сол мен де әңгімені жалғастыра әңгімелесіп бергім. біраз тұрғым келіп тұр. Иә. Енді қыздарға біздің жаңа айтып өттік қой, Күшті күшті сыйлықтарымыз Енді бар мен деп. ол сыйлықты бермес бұрын сұрақ қояйын, иә, біз теңіз жағасына келіп тұрайықшы. Әдемі жаңа есім кім деп едің? бану Бану айтқандай жанымызға тыныштық сыйлап тұра тұрайық. Гармония. Иә, Жаңағыдай. енді қараңыздаршы қыздар, жалпы енді өздерің YouTube каналын жүргізеді екенсіңдер. иә Ол жақта сендер әрдайым бір қызықты нәрсе көрсетулерің керек қой. иә Бір қызықты жерге барғандарыңды, мысалы, тіпті қандай бір қызықты покупкалар дейміз ғой, бір нәрселер сатып алғандар түсіресіңдер ғой, иә ол да бар. Енді біздің Ақтау қаламызда құмыра жасайтын жерге барып көрдіңдер ме? құмыра жасайтын жерге мүлдем барып көрген жоқпыз Қызық па сендерге? иә көргім келеді иә мен де жасап көргім келеді күшті ғой ана өз қолынан бірден жасаған күшті Иә. Енді онда мен сендерге бүгін сыйлық берем, бірақ сендер маған уәде берулеріңіз керек. Ол жерге барып, жаңа өздеріңнің YouTube каналдарыңа, Обзор. иә, құмыра жасап сол жерде, иә. иә Мен сертификат берем. Бұл жерде 2 адамға арналған сертификат. Арт Шико деп аталатын өнер студиясы. Сол жерге барып құмыра немесе вазалар жасай аласыңдар. Екеуіңе сыйлық. білемін мұның құрбыларым бар Иә. қаяқтан қаққа барасыңдар YouTube деп видеоларының соңына Маңғыстау телеарнасы мен Самал, содан кейін Самал ағама, содан кейін Гүлсат апама рахмет деп айтамын. иә Міндетті түрде айтамын. Міне бұл сыйлық сендерге. мен оның қаяқта екенін білмейтін едім Міне бұл жерде міне Instagram Білесіңдер, парақша. біздің сендерге сыйлығымыз жазып. рахмет қыздар. Күшті Адрес. сұхбаттасқандарың үшін. Иә. Теңіздің кәдімгідей күшті сендермен бірге демалдық. Шынымды Иә. айтайыншы. Өте керемет Рахмет. қыздарсыңдар. Келіңіздер, аман болыңдар. Ата-аналарыңа болыңдар. сәлем айтыңдар. Болыңдар. Сау болыңдар. Қандай күшті, иә? Иә, өте керемет. Шынымен де жаңа тоңып, кішкене бір көңіл күйім төмен түскен болатын. Дегенмен осы қыздар жолықтырғаннан кейін көңіл күйім
бірден орнынан көтеріліп кетті. Шынымды айтайыншы. жинай алмай қалдым. Оны байқадым. О, мында бір қыз суретке түсіп жүр екен, әңгімеге тартып көрейікші. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, қайырлы кеш. Суретке түсіп жатыр екенсіз. Құрбыңызбен жүрсіз бе? иә сестренкаммен жүрмін. Енді күн райына қарамастан. Ісіңіз кім? Жансая. Жансая. Ақтау қаласында тұрғанбыз ба? Ақтау қаласында тұрамын. Енді күн райына қарамастан, біз жалпы Ақтау қаласының тұрғындары болсын, қонақтары болсын, әдемі жерде фотосурет жасағанды ұнатамыз ғой. иә Қазір де дәл солай жасап жатсыз ғой, иә қазір де солай жасап жатырмыз. Біз енді Ақтау Лайф бағдарламасы тікелей эфирде осылай теңіз жағалауында қыдырып жүрген жандармен сұхбаттасамыз, сыйлықтар ұсынамыз. Сіз де ойын ойнап сыйлық алуға қалай қарайсыз? Ойын дегенде енді сұрақтан бастайықшы енді. Иә, Жалпы енді жеңілден Ақтау бастайық. қаласының Қоймаңыздар. Неге? олай сұрақ қоямыз. Жасың нешеде? 20-да 20-да. Оқимыз? жұмыс жасаймын. О, керемет. Мамандығыңыз қандай? Медсестра. Медсестра. Біз бүгін дәрігер болғысы келетін Дәрігерлерге жігітпен көп кездестік. болды. Дәрігермен кездесіп жатырмыз. Енді жалпы былай сұрайыншы, Ақтау Жүрек қаласының тұрғынысың, мысалға мына енді шеттен келетін адамдар болады. Соларға жалпы Ақтау қаласының символы деп нені айтар едің? Теңіз, Каспий теңізі. Каспий теңізі. Ал қай жаққа барамын деп сенен сұрайтын болса, топ 5 локацияны айтшы ма? Иә, өйткені бізге қазір жолыққан көп жандар бәрі біреуін қайталай берген сияқты болды, иә, Самал? Бір ерекшесін күтеміз. Әдемі локацияны күтіп Иә, тұрсың. қай жерге баруға болады? Ең бірінші орында енді Каспий теңізі ғой. Барлығы енді Айрақты, Каспий теңізі, Бозжыра деп жатқан шығар. Иә, деп жатыр. Сенен өте ерекше бір жерді күтіп тұр. Менен де солай енді. Басқа жер Топ жер солар ғой енді. Тағы қандай жер бар? Мысалы сен қаланың қызысың ғой жалпы да? Қалада туып өстің ба? Ақтауда ма? Иә. Ал енді Ақтау қаласының өзінде қандай күшті жерлерге баруға болады? Қалай көңілді кеш өткізуге болады? Локациялардан ба? Иә, локацияларды айтайықшы, өйткені барлығы бірдей теңіз жағасына келе беруі мүмкін. Иә. Ойланайық, қандай күшті жерлер бар, айтайық. Айтшы, мүмкін мен білмейтін жерлер де Иә, бар. біз білмейтін жеріміз Самал әлі көп. Біз тіпті Бозжыраға барып көрген жоқпыз әлі. Мен де барып көрген жоқпын. Оны бірге барамыз. Бірақ Бозжырамен мақтанамыз, иә? Иә. Кәне ойланып айта қойыңыз, локациялар Ақтау қаласында. 16 микрорайон Грин Плаза жақтың локациялары күшті, енді барлық фотоға сол жақпай түседі. Сосын Каспий теңізі, сосын жалпы енді кафешкалардың бәрі күшті ғой. Ондайдан бөлек. Сыртқы локациялардан. Иә. Әдемі, енді жаңа біз сізді фотоға түсіп жатқан кезде жолықтырдық қой. Зонтикпен локация ашылды ғой, сол жақ. Иә, бұл жоғарыда. Сол жақ, сосын мост бар еді ғой мына жақта. Барлығы енді Каспий теңізінің айналасында. Иә, басқа қай жер бар? Білмеймін енді, осылар әдемі ғой. Енді қинамайыншы, енді бірінші локация орында барынша айтты, енді барынша айтты. Қаланың қызы екен енді. Самал, ойын Мен ойнатшы. сенімен ойын ойнайыншы. Секундпен ойнатайықшы, сенде бір ойын бар еді ғой. 5 секундта, жоқ, 10 секундта бірдеңелерді табу Секунд керек. емес, бір ойыным бар өзімнің. Мен ешқашан дейтін ойын. Екеуміз қазір жарысамыз. Мен ешқашан дейміз. Мысалға мен, қараңыз, мен ешқашан алмарлап көрген жоқпын. Егер солай болса, саусағымызды бүгеміз. Ауырлаған болсаңыз? Мысалы, бүкпейсіз. Түсінікті ма? Енді бастайықшы. Сұрақтарымды қарап алайын. Мен микрофонды ұстап қояйын. Мен ешқашан бұлған емес, затты түйіндемеме жаздым. Түйіндемеме? Былайша айтқанда резюмеге. Оны өзің білмейсің, істеп көрмегенсің, бірақ резюмеге жазған Мен ағылшын кезде. тілін білемін деп жазасыз бірақ. Иә, жаздым. Болды ма? Менде де болды. Мен ешқашан бастығыммен ұрысып көрген жоқпын. Менде де болды. Содан кейін мен ешқашан жұмыста ұйықтап көрген емеспін. Ұйықтадым. Мен ешқашан тиктокта би билеген емеспін. Мен билеген жоқ. Биледім. Содан кейін мен ешқашан көпшілік алдында ән айтқан емеспін. Жүріп әңгімелессек. Ән айттым. Ән айттың ба? Бөгейсің ғой. Айтым да. Содан кейін мен өзіммен ешқашан сөйлескен емеспін. Сөйлестім. Мен де сөйлестім. Былай тұрайық. Неге сөйлесесіз? Айтып беріңізші. Содан кейін неге сөйлесесің жалпы? Бір күнім бойы түнге қарай
не істегенім бойынша ой қортам. Сол кезде өзіме ой қандай сөйлесем. керемет. Яғни ойының бәрі шынымен де түнде келеді ғой, адам жатқан кезде. жоқ, яғни Түнде жалғыз кезде бүгінгі күніңізді қорытындылаймын. қорытындылайсыз, саралайсыз, иә? Нені қате істедім, мен дұрыс істедім деген сияқты. Қате істеген жақтарымды дұрыстауға тырысу керек. О, бұл да керемет. Енді соңғы бір сұрақты қойыңызшы. Ешқашан менің қиялдағы досым болған емес. Яғни бір андай болады ғой. Ол досың сенің өмірде жоқ, бірақ сондай бір адамды қиялдайсың. Болды ма сондай? Иә, болды. Менде де болды. Сенде неше болды? Төртеу. Теңде тең, бірақ енді мен Кім ұтты деймін бе? бұл жерде енді ұтқан адам жоқ, себебі мен өзім жүргізуші болғаннан кейін өзім подарканы өзім алмаймын. Иә. Сол үшін Сондықтан саған өзіміздің арнайы бір сыйлығымыз бар. Маңғыстау облысында театр қандай телеарна, театр бар, телеарна деп. Мен театрға барып көрген жоқпын бірақ. Неге? Бірақ барғым келеді. Сонда сенің алдыңнан біз дәл шыққанбыз онда. Баратын адам жоқ қасымда деген. Театр жалпы тыныштық қалайтын жер ғой, сол үшін өзің барғанда абзалырақ негізі. Иә, онда бүйтейік. Иә. Қазір біз, мен қайтадан жинап қойыппын. Нұрмұхан Жантөрин атындағы музыкалық драма театры 8 шағын ауданда орналасқан, білесіз ғой. Сол жаққа 8 мамыр күні өтетін Ана жер ана спектакліне сізге шақыру. Рахмет. Түрде барыңыз. Иә. Рахмет көп. Барыңыз, көріңіз. Барыңыз, содан кейін біздің Маңғыстау ТВ инстаграмын белгілеп кетіңіз. Біз содан кейін қараймыз сізді. Бардыңыз ба, барған жоқсыз? Жақсы ма? Рахмет. Рахмет, аман болыңыз, сау болыңыз. Рахмет. Сізге де сәттілік. Иә, бізде уақыт аз қалды десе де тағы бір қала тұрғындарымен сұхбат жүргізіп алсақ, өйткені бізде тағы бір сыйлық бар. Қайырлы кеш. Сәлеметсіздер ме? Ақтау қаласының тұрғынысыздар ғой? Иә. Кеш жарық. Демалып жүрсіздер. Кеш жарық, саламатсыздар ма? Біз Ақшұқыр мектеп-лицейінен келіп тұрмыз. Қандай керемет. 9 класс мектеп-лицейі уже бітіріп жатыр. Соған винетка кешіне әдемі кеш көңіл күй болып жатыр. Ата-анамыз ба, ұстазбыз ба? Ата-анамыз. Қандай керемет, 9 сынып бітіріп жатыр ғой, Иә. балаларыңыз. Ауа райының қолайсыздығына қарамай, көңіл күй керемет, тамаша. Әрине, балаларымыз оқу бітіріп жатыр, үлкен өмірге қадам басайын деп жатыр. Көңіл күй міндетті түрде күшті болу керек. Енді былай айтайықшы, Ақшұқыр мектебі, яғни Ақшұқыр ауылынан келіп тұрсыздар ғой. Біздің осыған дейін біз неше рет Ақтау Лайф бағдарламасы тікелей эфирге осылай теңіз жағалауына келсек, біз көбіне басқа ауылдардан, басқа біздің Форт, Жаңаөзен деген сияқты қалалардан келіп осында суретке түсіп жүрген жандарды көреміз. Енді салыстырайықшы, біз керісінше қала тұрғындары теңізге түскіміз келсе Ақшұқырға барамыз. Біз Айырмашылығын айтайықшы. бізге енді теңіз енді жақыннан көрейік деп Ақшұқырда сәл нелеу ғой енді. Теңіз жақыннан көріп, мынандай скаланың қасында керемет ауа райы. Иә, теңізге түсу үшін жаз мезгілінде Ақшұқыр ауылына баруға болады, өйткені ол жерде құм, әдемі, ал мына жақта өзіңіз айтып тұрғандай суретке түсу, Фотозона жақсы. Иә, локациялары күшті ғой жақта. Балаларымызбен келіп, күшті табиғат. Жалпы бізге басқа өңірлерден де қонақтар келсе, осы Маңғыстаудың әсем табиғат жерлерін аралатамыз. Каспий теңізін бірінші орында Каспий теңізіне, Бекет атаға зияратқа барады. Одан кейін Айрақты сол жақтарға барады. Маңғыстаудың барынша тамаша жерлерін көрсетуге тырысамыз ғой. Әрине, біз енді бұл бағдарлама арқылы бізді көріп отырған көрермендерге біздің ерекше жерлеріміз туралы айтқымыз келеді. Тіпті жаңа бағдарлама басында да Атырау қаласынан келген қонақтарымыз бар екен. Бірнеше рет келдік деп жатыр. Және шаршамайды екен. Мақсатымыз өзіміз ғана оны айтпай, қалаға келген қонақтар арқылы, өздеріңіз секілді мына тұрғындар арқылы басқа жаққа насихаттау, басқа жаққа көрсетейік деген ниетпен жүрміз. Енді жалпы балаларыңыздың винеткасында жүрсіздер. 9-дан бітірейін деп жатыр ма балаларыңыз? Жоқ. 11-ге дейін оқиды. 11-ге дейін кім болғысы келеді? Болашақта үлкен мамандық иесі, пока таңдамадық. Әлі таңдаған жоқ. Дәрігер деп қояды бірақ. Дәрігер деп қояды. Керемет әрине, ақ халатты абзалжан болса, ол нұр үстіне нұр ғой. Менің ұлым автоэлектрик боламын деп істеп Біз кездестірген жоқпыз ба ол ана? Жоқ, ол балалар бізге Жаңаөзеннен келген балалар болады. Иә. Біз бір қызығын айта кетейікші, біз неге ойланып қалдық екеуміз бірімізге қарап, өйткені біз Жаңаөзеннен келген 9 сынып оқушыларымен кездестік, суретке түсіп жатыр екен. Ол сіздердің балалар емес. Ішінде біреуі автоэлектрик боламын деді, біреу дәрігер болғысы келді. Содан кейін ойлап тұрғанымыз ғой, сіздің ұлдарыңыз ба деп. Иә. Енді бізді көріп отырған көрермендерге біздің облысымызда қандай керемет
жерлер бар екенін айта кетейікші. Өйткені біз жаңа айтқандай бағдарлама барысында көбі сол Божыраны, Бекет ата мешітін, Айрақты деп жатыр да. Ал сіз айта алатындай, кішкене алға жүрсек, сіз айта ерекше бір алатындай. топ локацияны айтыңызшы, ерекше Мына жерді адам айтпай көп бара қалыпты ғой бермейді дейтін. дейді. Облыс бойынша. Сен пока бірақ кендірлерде ыстық су деп айтады. Сол жақты көбіне мақтайды, жақсы деп. Өздеріңіз болған қандай табиғат аясында демалуға болады? Қандай жерлерді білесіз? Біз бүгінгі бағдарламада айтылмаған қандай жерлерді? Ашықта сатырамолар емес пе, да? Қай жер? Иә. Сол жер. Меніңше сіздің айтып тұрғандарыңыз Қапсай. Қапсай, Қапсай. Біз күні кеше сол жақта болып келдік, еміз. Күшті эмоция. Жалпы табиғат күшті ғой. Теңізге қарағанда да адам ми демалып күшті несі. Каспий теңізі жалпы келген қонақтарға да бір ерекше көңіл сыйлайды да. Табиғат көп жерлер. Одан кейін Ералы жақта ыстық суда мысалы адам былай несі де жақсы, пайдалы. Адам ағзасына пайдасы да жақсы. Ол жерде де әдемі локациялар бар. Басқа мүмкін. Тағы жаңа айтып қалдыңыз, Таушық жақта. Тағы қандай? Біз көп көрмей жүрген қандай жерлер? Бозжыра, сосын қызыл көк. Сол жерлерді өзім саяхаттап келдім, алдында бір неден, туристік неден ұтып алып. Күшті, білмеймін, табиғатқа шыққан ұнайды жалпы күшті. Маңғыстаудың көп жерлері әсем, әдемі жерлері ғой. Рексісті мақтайды. Ол да бар. Иә, керемет. Енді бір сұрақ қойғым келіп тұр. Біздің жалпы облысымызда бір әдемі тау деп айтайықшы, иә, бір біздің теңгемізде бейнеленген. Бозжыра ғой. Иә, 1000 теңгеде. Иә, 1000 теңгеде. Содан кейін Қандай тау бізде бейнеленген? Білесіз бе? жалпы енді айтылып жатады ғой, енді көп туристер баратын жер. Мен сіздерге бір Айрақтыдағы ма? солай ма Гүлзада? Айрақты. Олай емес. Кәне қандай жерде, қай жер біздің 1000 теңгеде орналасқан, білесіз бе? Не емес па? Амал мерекесі болған жағында бір тау бар ғой, үлкен тау, ол емес пе екен? Қателестіңіз. Иә, ол тауды қазір сізге айтып беремін. Амал мерекесі өтетін жер бұл Отпан тау. Отпан тау. Иә, ол Отпан тау. Ал жаңа сіз барған қызыл сол жақтарда орналасқан тау. Енді біз сіздерді көп қинамайық. Бізде сыйлық бар. Бұл сыйлық өкінішке орай бір адамға, бірақ енді қасына өздеріңіз алып баруларыңызға болады. Жалпы театрға барғанды жақсы көресіз бе? Иә, барамыз, барып тұрамыз. Қай спектакльге көп барасыз? Қандай спектакльдер жақсы көресіз? Өзіңіз көңіліңізде қалған осы спектакльдерге мен бірнеше рет баруға бара беретін едім деп айтатындай. Қозы көрпеш болды, Керемет. періште деген мысалы. Пеш дегеннің. Ол фильм. Жоқ, соның несі келеді деп жатыр. Келеді, иә. Соны асыра күтіп жүрміз еді. Иә, бәрекелді. Мынау сіздерге сыйлық. Нұрмұхан Жантөрин атындағы музыкалық драма театрында той спектакліне бір адамға сыйлық, екінші жаныңызға баратын жанды Қарғыңызбен ертіп. Иә, бірге барсаңыздар болады. Сіздерге көп рахмет. Келіп тұрыңыздар, теңіз жағалауында демалып тұрыңыздар. Ұлдарыңызға, балдарыңызға сәттілік тілеймін, отбасыңыз аман болсын дейміз. Бұйыртса біраз жылдан кейін өздерінің мамандығының нағыз иесі болсын дейміз. Иә, рахмет көп. Сау болыңыздар, аман болыңыздар. Иә, рахмет. Қандай керемет Самал. Бүгін біз 1 сағаттың ішінде сондай күшті жандармен әңгіме өрбіттік, көңіл күйімізді көтердік. Тіпті ауа райының осындай салқындығына қарамастан көңіл күйлері түсіп жүрген жанды көрген жоқпыз. Басында туылғанымызбен жаңағы шыққан 2 қыз біздің көңіл күйімізді көтерді, біраз жылты десек те болады. Негізі расымен де теңіз жағалауына біз жоғарыда жүрген кезде мен алдыңғы бағдарламаларда да айтқан едім, жағаға келген кезде мүлде басқа атмосфера. Ол жақта тыныштық, бір көңілдің жайлылығы, сондай жайлылық ұялайды. Мә, қараш қандай керемет катерде. Міне, көңіл күй, теңіз жағасындағы көңіл күй деген осындай болу керек. Апамыз айтқан болатын, ауа райы
бұзылып тұрғанымен көңіл күйіміз толық 5 деген болатын. 55 деді. 55 тіпті, иә. Дәл сол сөз қазір айтсақ болады, артымызда пәтерлер жүр. Иә, мен билегім келіп тұр. Тұрғындардың көңіл күйі өте керемет, одан ештеңе керек емес деп ойлаймын. Иә, жоғарыда қазір дискотека болып жатыр, әр сенбі сайын өтетін. Сондықтан көңіл күй бұл жақта түсіруге еш хақымыз жоқ сияқты, өйткені теңіз жағасы керемет. Қымбатты көрермен, әр сенбі сайын 4-ші шағын аудан теңіз жағалауында тікелей эфирде өздеріңізбен сұхбаттасуға біз әрдайым әзірміз. Гүлзада, сенімен келісем, әр сенбінің кешінде сағат 19:00-де біз сіздерді 4-ші шағын ауданында дәл осы жерде күтеміз. Біздің сіздерге берер қызықтарымыз өте көп, ойындарымыз да көп, және ең бастысы сыйлықтарымыз да бар. Сондықтан қалмаңыздар, біз сіздерді күтеміз. Біз сіздерді күтеміз. Көріскенше күн жақсы болсын.